Бір. Ааа деп жүресің ғой. Екі. Тыныш. Үш. Соңғы рет қашан жыладыңыз? Біз адамнан қан жинамаймыз. Иә, сіздер мен көзім жетіп шығып алып аласыздар ма жасымды? Солай, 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 солай ма, солай ма, солай. Біздің елімізде жасалып жатқан дүние. Көздің өзін сору болмасын. Деп қазір мен салфетка алып келдім. Қорқынышты екен сіздерді эксперименттеріңіз. Есіміңіз ерекше екен. Тақырып та бүгін бізде ерекше. Сөйтіп нәтижесін тауып көрсетесіздер. Yeah. Одан кейін... Бірде біз PMM материал қолданамыз. Бірден барыңыздар, емделіңіздер, қаралыңыздар. Аурудың алдын алу керек. Дәрігерге қаралу керек. Және бұның бәрі қазір жасалынып жатқан эксперименттер. Ол деген адамның ауырмай тұрып, ерте сатысында анықтауға арналған эксперименттер. Бұл құрылғы, осы жүйе, бұл бізде Қазақстанда, біздің елімізде жасалып жатқан дүние. Қазіргі таңда адам қанының құрамында қанттың көбеюінен неше түрлі дерттер көбейіп жатыр. Солай ма? Иә, солай. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, жер шарында 537 миллионнан астам адам қант диабетіне шалдыққан екен. Солай ма? Иә, солай. Ендеше осы диабет дертін зерттеуде еңбек етіп келе жатқан, түрлі-түрлі жаңалықтармен айналысып келе жатқан, зерттеулермен айналысып келе жатқан біздің жас ғалымдармен таныс болыңыздар. Эфирде Солай ма бағдарламасы Ел арна және оның жүргізушісі мен Ерғұлан Жанпейісов. Бүгін бізде қонақта Назарбаев университетінің магистрі, зерттеуші ассистент Қанағат Қантөреева. Қалайсыз, Қанағат? Жақсы, бәрі өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Өзіңіз қалайсыз деп қайтадан сұрай берсең. Есіміңіз ерекше екен. Тақырып та бүгін бізде ерекше, өте ерекше, достар. Мен енді мынандай нәрселерді бұрын соңды көрген емеспін. Қазір біз сіздерге және мен өзіме де сондай бір ашылу болатын сияқты. Қанағат ханым, біз жалпы біздің қазір жасайтын тәжірибеміз не туралы екенін айтып кетсеңіз және неден туындады? Жалпы ашып айтсаңыз бүгінгі тақырыпты, иә? Иә, әрине, яғни осы проект диабеттің асқынуына байланысты диабеттік ретинопатия адамдарда пайда болады. Яғни көзге көздің ауруы, оның бұлдырлығы және немесе көзінің көру ауқымдығы азаяды. Және соның салдарынан адамдар түрлі қиындықтарға тап болады, иә? Иә, қиындықтарға тап болады. Мен көрермендерге айтып кетейін. Мен жаңа диабет жайында айтып кеттім ғой. Тектен текке айтқан жоқпын. Диабет адамда туындаса, одан адамның белгілі бір мүшелері зардап шегуі мүмкін, дұрыс қой? Yeah. Біздің жағдайда диабеттен кейін адамның көзі бір зардап шегеді екен. Көздің көруі, жалпы көздің жұмыс істеу қабілеті әлсірейді екен. Сондықтан сіздер осы нақтырақ айтқанда көзге көмектесесіздер, дұрыс қой? Иә, біз бұл ауруды ерте сатысында анықтауды көздеп отырмыз. Ерте сатысында асимптоматикалық болады бұл ауру, және симптомдары көп адамдар өздерінің сол диабет ретинопатияға ұшырағанын білмеуі мүмкін. Сондықтан біз өзіміздің... Ретинопатия дедіңіз, ол не? Ретинопатия, ол деген, яғни көз ауруы. Және біз өзіміздің сенсорларымыз арқылы, біздің сенсорларымыз өте сезімтал, және төмен мөлшерде биомаркерлар таба алады. Және біз сол биомаркерларды анықтау арқылы... Биомаркер деген ол? Биомаркер ол... Биомаркер десе, мен мысалы кейде түсінбей қалуым мүмкін, биомаркер деген, био деген сөз есіме түседі, маркер деген кезде қолыма маркер ұстаймын да, мысалы сол елестеймін да, ал биомаркер ол? Биомаркер ол деген ағзадағы ағзаның күйін, қандай күйде екенін анықтауға арналған, яғни протеин болуы мүмкін. Солай екен. Түсіндім. Және біздің сенсорлар оны өте аз мөлшерде анықтай алады. Мысалға айтқанда, біз деген осы проектте LCN1 және VGF деген екі биомаркерді анықтай аламыз. Және біз оның LCN1 деген ол? Биомаркердің түрі. Ол деген диабеттік ретинопатия адамда басталған кезде ол көп мөлшерде бөліне бастайды. Адам кейде өзінің жаңағы диабетпен ауыратынын білмейді. Ол ауырып, мысалы, бастаса, құдай сақтасын, ешкімде болмайық қойсын, бірақ алдын алайық. Бір кісі ауырып қалды, бірақ білмейді, одан кейін ол кісінің көз ауырып жатыр, дұрыс қой? Көзіне кішкене әсерлер келіп жатыр. Ол көзім ауырады деп, окулистке барады, көз дәрігеріне бару мүмкін. Ол бір-екі капля жазып береді, бір-екі таблетка береді, жібереді. Дұрыс қой? Ол кісі көзін емдеп, емдеп жүре береді. Бірақ оның ар жағында диабеттен туып, бұл аурудың диабеттен туындағанын білмеуі мүмкін, дұрыс қой?
көбінесе оны, ондай симптомдар пайда болған кезде, адам врачқа барып, тексерілген кезде, ол деген диабет салдарынан екені анықталады. Негізі анықталады ма? Иә. Ол тек ерте сатысында ғана асимптоматикалық болады. А, түсінікті. Жақсы, жақсы. Одан кейін? Және біз осы проекте сол сенсорлар арқылы біз деген осы биосенсорлар лабораториясында оптикалық талшықты сенсорларды қолданамыз. Ол деген өте төмен мөлшерде кез келген мысалы протеиндарды немесе биомаркерларды анықтай алады. Және біз деген көз жасын, адамның көз жасын алып, сол жердегі LCN1, мен алдында айта кеткендей, айтқандай LCN1 биомаркерін анықтай аламыз. Және мысалы адамда диабет кристинопатия бар ма, жоқ па, ерте сатысында емдеуге келетін кезде анықтай аламыз. Олай болса, эксперимент жасап көрейік тәжірибеңізді. Жалпы айтып түсіндіріп кетсеңіз, мына құрылғылар жөнінде неден бастаймыз? Иә, мына жерде басында бізде көз жасын жинайтын құрылғы. Яғни біз мына құрылғы арқылы адамдағы көз жасының шығуын ұқсатамыз. Яғни мына жерде шприц ағын пайда болып, адамда көз жасы мысалы пайда болады осында. Біз қосқан кезде... А қазір біз қосамыз, иә, дұрыс қой? Иә, қосқан кезде мына шприцті ақырындап бұл құрылғы ағын жіберіп, және мына жерде міне су пайда болды. Ойлаңызшы, көзден жас шығады, сол жасты алады, дұрыс қой. Алғаннан кейін оны сіздер зертханаға жібересіздер, иә? Иә, біз мына жерде алып аласыздар, иә. Міне қазір моторды қостым. Мотор арқылы біз деген көз жасын мынау инемен сорып жатамыз, иә. Көздің өзін сорып алмасын деп. Және біз бұны жинап алғаннан кейін, мысалы, ары қарай лабораторияға эксперимент жүргізуге. Көз жасын жинап аласыздар. Иә, көз жасын жинап аласыздар. Арнайы инемен сорып аласыздар, дұрыс қой. Оны лабораторияға жібересіздер. Иә, ары қарай лабораторияға жинап, зерттей аламыз. Сосын ол жақта зерттеп қалай табасыздар негізі? Біз оны арнайы құрылғымен, яғни оптикал бакскаттер рефлектометр деген құрылғы, сонымен графиктарды шығарамыз. Және ол жерде егер мысалы LCN1 биомаркері бар болса, онда ол жерде графикта бәрі көрінетін болады. Және біз сол арқылы адамда қандай мөлшерде диабет кристинопатия пайда болғанын айта аламыз. Керемет. Енді қараңыз, бұл бізде тек тәжірибе ғой, ал іс жүзіне көшсек. Мысалы, бір пациент, бір адам осындай бір шағынмен келді делге, көз ауырды жаңағы диабеттен кейін, осындай бір әсермен келді. Енді сіздер енді тәжірибе жасап, жаңағы тексерейін деп жатсыздар, иә? Ондай жағдайда қалай болады шын өмірде? Мысалы, мен сізге келдім дерік, сіздер мен көз бүйтіп шығып алып аласыздар ма жасымды? Біздің негізгі ең бастап ой бойынша біз деген көз ілдірікті қолданамыз. Яғни көз ілдірік арқылы адамдағы көз жасын жинай аламыз. Солай ма? Иә, бұл жерде кішкентай трубка көз жасының... Ұстап көрсе болады ма? Иә. Қараңыздар, көз ілдіріктің ішінде, мен ақырын ұстайын, көз ілдіріктің ішінде, қараңыздар, мынандай өткір, үшкір трубкалар бар. Иә, бұралар қатты үшкір емес. Иә. Осыны киесің, содан кейін қалай болады? Одан кейін ол деген кішкентай моторға жалғану керек, себебі ол деген сорғыш эффектпен жинау керек. Ана жел болған кезде жаңағы ішінде сондай бір не болады, ол процесс жүреді? Иә. Мына жерде қазір біз деген қолданып жатқанымыз кішкене шамалы үлкен, бірақ кішкентай моторлар бар, және оны мына жаққа көз ілдірікке жалғауға болады. Қазір тек эксперимент ретінде, яғни эксперимент ретінде біз мынандай инені қолданамыз, оның түбі де үшкір емес, ол деген қатты қауіпті болмайды, және бұл үлкен моторға жалғау ыңғайлы болғандықтан біз осыны қолданамыз. Негізі бастапқы ой көз ілдірікте болған. Негізі осы көз ілдірікпен алып жатыр, иә. Бірақ енді әртістер, жаңағы жылай алатындар, как раз ана жігітімен ажырасып кеткен қыздар келіп қалады ғой енді мысалы. Әлде қызы таста кеткен жігіттер келген кезде емін еркін жылап көз жасын шығарып береді ғой, иә? Сіз соңғы рет қашан жыладыңыз? Білмеймін. Соңғы рет. Шын айтыңызшы. Соңғы рет. Құдай жылатпасын әрине. Бір апта бұрын неге жыладыңыз? Бір фильм қарағам. Кино көріп. Кейіп көрсе бола ма? Иә, әрине. Қараңыздар, кейіп көрем.
қорқынышты екен ол. Қараңыздар, менің көзіме кидім, содан кейін. Бұл киген кезде, мен қорқып тұрмын шыны керек. Киген кезде мына көзіміздің мына жағына қарай тиеді, дұрыс қой, иә? Иә. Тиеді, одан кейін ақырын жас жиналады, сөз жерден аласады. Қанша мөлшерде алу керек, соны маған айтасыз ба? Оны кішкентай мөлшерде ғана жетеді, яғни мына жерде 5 миллилитр. Одан кейін бұл жүйе қалай аяқталады негізі? Бұл жүйе мысалы осы біз жинап алғаннан кейін көз жасын, біз оны сенсорға жалғаймыз. Асықпай киіп аламыз. Мына жерге ол жиналады көз жасы. Сосын бұны ары қарай біздің сенсорға жалғаймыз. Сенсор ол? Сенсор ол мына жерде қолданылатын SMF, яғни бір режимді талшық. Ары қарай біз өзіміздің сенсорымыз арқылы оны біздің құрылғыға қосамыз. Және ол құрылғы бізде сәуле, яғни сигналдарды жібереді сенсорға, және ол қайтып барады. Және сенсордың сигналдың қалай өзгергенін анықтай алады. Егер ол мысалы біз графиктан көре аламыз, біз ең басында эксперимент бастарған кезде жай судан бастаймыз, және ауадан бастаймыз. Сосын оны біз деген, мысалы, мына жерде су жіберіп жатырмыз. Мынау құры су, негізі? Иә, құры су. Сосын экспериментте біз деген биомаркерларды қоса бастаймыз, мысалы, әртүрлі мөлшерде. Және ең көп мөлшер көбейген сайын біз графикта өзгерулер көреміз. Және мысалы, соларды зерттеу арқылы ары қарай, мысалы, адам көз жасында қай мөлшерде қандай график шығу керек екен анықтау арқылы біз деген оның мысалы ауруға шығарғанын анықтай аламыз. Халықаралық диабет федерациясының дерегі бойынша, өткен жылы әлемде қант диабетімен ауыратын 537 миллион ересек адам тіркелген екен. Қазақстанда бұл көрсеткіш шамамен 400 мың адамды құрайды. Адам ағзасындағы қант диабеті қаншалықты ұзақ болса, асқыну қаупі де соғырлым жоғары болады. Қант диабетінің асқынуы жүрек, қан тамырлары, жүйке жүйесі, бүйрек, есту қабілетінің бұзылуы, депрессия мен көздің зақымдануы сияқты ауруларды тудыруы мүмкін. Керемет. Сөйтіп нәтижесін тауып көрсетесіздер. Одан кейін әрі қарай емдік шара қолданылады, дұрыс қой? Осы арқылы. Керемет. Мен шынымен де бұндай жаңалықтарды естімеген елде көп дейді ғой. Біз ойлаймыз, тек анда басқа елде жасайды деп. Бірақ ешкімнен қалыс қалмай, біздің елдің жас ғалымдары да, біздің елдің ғылымы да дамып келе жатыр. Көз қуантады, керемет. Құрметті достар, қымбатты көрермендер, жастар, қараңыздар. Болашақ біздің қолда. Жалпы енді осы жоба жайлы бір тоқ етеріңізді айтып кетсеңіз өзіңіздің. Қазіргі кезде біздің результаттар жақсы. Және біз осы алда болашақта шын көз жасымен эксперимент жүргізіміз келеді. Және бұның осы проектінің болашақ үлкен деп ойлаймыз. Шынымен де, бұлай қарасаң, сым осылай аяқталық болатын сияқты. Бұлай шығарсаң, кәдімгідей бір бөлек жеке бір организм сияқты. Осы талшықтар арқылы сіздер біраз нәрселерді анықтайсыздар, дұрыс қой? Иә. Тағы не бар? Мен айтып кеткенде, менің проектім ол деген қатерлі ісікке байланысты. Яғни CD44 деген биомаркер бар, тағы бір биомаркер түрі. Ол деген адам ағзасындағы қатерлі ісікті анықтай алады. Және сол бағытта жұмыс істеу менің ойымша қазір өте маңызды. Себебі көптеген адамдар қазір қатерлі ісікке ұшырап жатыр. Және оны ең ерте сатысында анықтау өте маңызды деп ойлаймын. Оны тағы қалай анықтайсыздар? Осы мен дұрыс қой? Иә, бізден биосенсорлар лабораториясында біз деген оптикалық талшықтармен жұмыс істейміз. Яғни бұл қазір көріп отырғанымыз. Қазір тағы бір эксперимент жасай аламыз ба? Эксперимент? Көз жасыдан бөлек, осындай талшықтармен қатерлі. Иә, микрофлюидтік чиппен бір эксперимент бар. Ол жерде біз көз жасын емес, адамдағы қан тамырын ұқсатып, және қанға инвазивті түрмен сенсор арқылы қатерлі ісікті. Мен қазір енді қан шығару керекпін бе?
Жыладым, болды жетет. Хан шығармайық көрейін. Негізінде болашақта біз адамға қолдануымыз келеді. Солайма бағдарламасы ел арнада. Біз әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің келесі жаңалығымыз, келесі ашылуымыз. Біз қазір қандай тәжірибе жасаймыз? Біз жүзде бізде микрофлюидтік чип, және ол арқылы біз деген адам қанындағы қатерлі ісік биомаркерларын анықтай аламыз. Мынау сонда, мынау чиптің несі ғой, иә? Иә, бұл микрофлюидтік чип, ол деген 3D принтерде печатталған арнайы адамның қан тамырын ұқсатуы үшін. Және бұл жүзде біз арнайы принтермен жасайсыздар, иә? Иә. Бұл жерде біз PMMA материал қолданамыз, және сол арқылы біз деген кішкене мөлшерде диаметр қалдырып. Ана ішіндегі адамның тамырына ұқсастырсыз ғой пішін. Иә. Жақсы. Және сол арқылы біз деген алдындағы эксперименттегідей шприц арқылы ағын жасап, яғни адамдағы қанды. Бұл енді қазір бізде экспериментте бұл су ғой, негізі бұл қан болу керек, иә? Дұрыс қой, адамның тамырындағы, иә, адамның қан. Және сол жаққа біз өзіміздің биосенсорымызды, яғни оптикалық талшықты енгіземіз адам қан тамырына. Және сол жерде біз қатерлі ісіктің биомаркерларын анықтай аламыз. Жасап көреміз бе? Иә. Енді қарапайым тілмен айтқан кезде қатерлі ісіктің биомаркерларын деген ол, яғни былайша айтқанда жалпылама қарапайым ғылыми тілмен, біздің тілмен айтқан кезде бұл адамдарда егерде сондай бір жағдай болып қалды делік, алдын ала бір тексерілу үшін кейбір адам білмеуі мүмкін, ағзасында бір өзгеріс болып жатқан шығар мүмкін, бір ауырып қалды делік. Сіздер енді тәжірибе жасап бір қанын алып тексеріп көрдіңіздер, одан кейін сіздер енді басталып келе жатқан қатерлі ісіктің алдын ала аласыздар, дұрыс қой? Иә, біздің байқап қаласыздар бірінші. Иә, байқап қаламыз. Ең басты идеясы бұл деген қарапайым халық, мысалы, тек симптомдар пайда болған кезде ғана қатерлі ісік пайда болған анықтай алады. Онда кеш болып қалады. Уже кеш болған кезде оны емдеу де қиын. Біз біздің сенсорлар арқылы оны ерте сатысында, енді әлі ісік қалыптамаған кезден бастап анықтай аламыз. Қалыптасқан кезде, иә, алдын ала біледі. О, көрдіңіздер ғой. Бұл бізде Қазақстанда, біздің елімізде жасалып жатқан дүние. Бұны сіздер Солайма бағдарламасы ел арна арнасынан көре аласыздар. Иә? Иә. Солайма? Солай. Солай. Әрі қарай? Бұл жерде біз қосамыз өзіміздің құрылғымызды. Қазір қарапайым тәжірибеміз бар біздің, негізі қалай болады. Мысалы қараңыздар, бұл жаңағы адамның тамырына ұқсасынан ішіндегі, дұрыс қой? Талшық. Тамыр сияқты, иә? Тамыр тәрізді. Иә, тамыр сияқты мөлшерде біз деген диаметр қалдырдық, және оның ішіне мына жақта талшықты енгіздік. Мынау талшық жаңағы барлығын сезетін, барлығын байқайтын, дұрыс қой? Иә, бір режимді бұл оптикалық талшық. Бұл деген өте сезімтал, және егер қанның құрамында бір өзгерістер, яғни біздің проектте біз деген CD44 деген биомаркерді табамыз, және егер ол өте үлкен мөлшерде болған кезде, сенсор оны сезе алады. Ал аз мөлшерде болса, ол қатты байқалмайды? Біздің ол деген негізі мақсатымыз, ең аз мөлшерде сезетінде қылып сенсорды жасау. Жақсы. Қазір біз енді шприц арқылы Иә, ағын жасап, бұл яғни адамның қаны. Тамырға қан жіберіп жатырмыз, иә, дұрыс қой? Қан жүріп жатыр. Қан жүріп жатыр, иә, адамда. Яғни бұл деген маңызды бұны жасау, себебі егер біз сенсорда тек жай қанға енгізсек, оның результаты кішкене басқаша болуы мүмкін. Неге? Өйткені ағын ол деген өзгертуі мүмкін. Және біз сол ағын арқылы, зерттеу арқылы тек статикалық түрде емес, және динамикалық түрде де зерттейміз. Диабеттік ретинопатия қант диабетінің ең ауыр асқынуларының бірі болып табылады. Бұл көз торының ауыр ауруы. Ол емделмеген жағдайда толық соқырлыққа келуі мүмкін. Диабеттік ретинопатия дүние жүзінде соқырлық себептерінің құрылымында 5-ші орын алады. Оны емдеудің құны аурудың сатысына байланысты болады. Сондықтан асқынуды тез анықтап, қажетті шара қолдану өте маңызды. Көп адамдардың ретинопатияға шалдыққанын алдын ала біле алады. Бұл жаңалық елдің медицинасы мен ғылымына көп көмек болмақ.
Мысалы қараңыз, нау, қазір адамның тамыры дерге өтіп жатыр, е, дұрыс қой, қан жүріп жатыр, тоқтамай, дұрыс қой, қан жүріп жатыр, ішінде оптикалық талшық. Біз дәрігерге барып анализ тапсырған кезде қолымызға жаңағы шприц салады ғой, салып қан алады деген сияқты, әлде система салған кезде салып қойады, сол сияқты процесс, дұрыс қой. Сол сияқты, я, инвазивті түрде. Сіздерде саласыздар мысалы, дұрыс қой. Одан кейін жаңағы оның ішінде талшығы бар. Иә, оның ішінде талшығы бар, яғни біз адамнан қан жинамаймыз, ол деген сол жерде дәл сол уақытта анықтай алатындай. Иә, біздің талшығымыз анықтап отырады. Дұрыс қой, ешқандай қан алмайсыздар. Ешқандай қан алмаймыз. Қорықпаңыздар, қан алмайды. Иә? Иә. Енді қазір әрмен қарай не болады бізде қандай? Бұл оптикалық талшық бізге бұл үшін оптикалық бакс катетер құрылғысы керек, иә. Ол деген анықтамайды, ол деген сигнал жібереді. Және сигнал бұл жерден қайта өтіп, бізге график қандай сигналдың қандай өзгеріс болғанын айта алады. Және егер мысалы CD44 биомаркері қанда көп болса, ол деген сигнал қатты өзгереді. Және сол арқылы біз айта аламыз, адамда бар ма, жоқ. Бұл қазір жүзеге асты ма? Біздің Қазақстанда енді шығып жатыр ма ақырын? Әлде енді-енді бастап келе жатырмыз? Енді-енді бастап келе жатырмыз. Бұл деген тек эксперимент ретінде. Және біз оны кейін болашақта клиникалық эксперимент, яғни шын қанында зерттегіміз келеді. Бұл идея қайдан туды негізі? Мысалы қараңыз, енді елдер ауырып жатыр, небір жаман-жаман аурулар болып жатыр, иә? Оны алдын ала емдеу үшін, адамдарды алдын ала құтқару үшін не істей аламыз деген бір сұрақ туды ғой, дұрыс қой? Иә, әрине. Не істей аламыз, біз қандай көмек жасай аламыз? Алдын ала бірінші біліп, одан кейін асқынып кетпейтіндей, иә? Бізден де айтады ғой, мамаларымыз, әке-шешелеріміз айтады ғой, өлгенше жүресің, өлер кезде ғана дәрігерге барамыз дейді ғой, ол дұрыс ұғым емес. Алдын ала бір жеріңіз ауырып қалды ма, бір нәрсе болып қалды ма, бір жайсыз бір өзіңіз сезінсеңіз, бірден барыңыздар, емделіңіздер, қаралыңыздар. Аурудың алдын алу керек. Дұрыс қой? Иә, дұрыс. Солай ма? Солай. Солай. Солай ма деген ән шығару керек сияқты бізге, иә? Солай, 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 солай. Солай ма, солай ма, солай. Енді бұл жалпы осылай жүреді, иә, жүйе негізі, иә? Иә, негізі жүйе осындай. Қалай аяқталады бұл? Жалпы білді, мында ақпарат кетті, содан ақпарат мында шығады біздің көз алдымызда. Біз деген бұл эксперимент арқылы өте көп ақпарат жинаймыз, оны өңдеу керек, және оны зерттеу керек. Ақпарат мысалы оның қай кезде дұрыс көрсететінін, қай кезде дұрыс емес көрсететінін зерттеу арқылы біз деген бір паттерн көре аламыз, иә, мысалы. Жақсы. Ал енді болашақта қанша уақыттан кейін бұл біздің қоғамда пайдаланылады, медицина саласында елімізде? Өйткені қазір алдын ала осындай алдын алып жатқан осындай құрылғылар бізге өте ауадай қажет, маңызды шынымен де. Біз білмейміз ғой, мысалы қандай жаңалықтар болып жатқан, біздің адамдар мысалы біздің халық басқа жаққа барып емделеді, басқа жаққа барады, сондықтан басқа жаққа, басқа елге барып қанша ақша құртқанша өз елімізде бірінші болып емдеп, бірінші болып көмектесетіндей қажеттілік туындайды. Бұл құрылғы, жалпы осы жүйе қанша уақыттан кейін келеді деп ойлайсыз енді өзіңіз? Енді бастама ғой, бірақ менің ойымша 5-10 жылда, иә, егер результаттары жақсы болса, біз деген адамдарда шынайы қанда қолдана бастаса, менің ойымша бұл осы 5, мүмкін 5 жылдан аз уақытта. 5 жылдан аз уақытта. Қанағат ханым, біздің көрермендерге, жас көрермендерге не дейсіз? Менің айтарым, ең алдымен симптомдар пайда болмай, дәрігерге қаралу керек, және бұның бәрі қазір жасалынып жатқан эксперименттер, ол деген адамның ауырмай тұрып, ерте сатысында анықтауға арналған эксперименттер. Ерте қаралу керек, спортпен шұғылдану керек, әрине. Иә, дұрыс тамақтану керек, көңілді өмір сүру керек, күліп жүру керек әрқашанда, иә? Деп күліңізші. Міне, иә. Осылай, құрметті достар, осындай қызықты жаңалықтарды ең бірінші болып сіздер бізбен бірге Солай ма бағдарламасында көресіздер. Ел арнада сіздермен болған мен, Ерғұлан Жанпейісов, және де Қанағат ханым. Көптен көп рахмет, аман сау болыңыздар!